Ресей астанасында қазақстандық студент қайтыс болды. Мәскеу мемлекеттік университетінің 5-ші курсында оқып жүрген Темірлан Кірібаев кеше түнде жатақханадағы өз бөлмесінде ес-түссіз күйде табылыпты. Ресейлік құқық қорғау өкілдері жас жігіттің мүрдесін тапқан кезде бәрі кеш болған деп отыр. Өйткені студент одан 10-12 сағат бұрын жан тапсырыпты. Темірлан республикалық пән олимпиадасын 3 рет жеңген екен. Ал 2014 жылы халықаралық Менделеев олимпиадасының жүлдегері атаныпты. Темірланның химия бойынша зерттеулерін көрсететін YouTube-та жеке каналы да бар болып шықты. Қазір марқұм студенттің ата-анасы Мәскеуде екен. Сот медициналық сараптама аяқталған соң мәйітті алып келу мәселесі қолға алынбақ. Айта кетерлігі, бұл жайт бойынша қылмыстық іс қозғалмаған. Тек тергеу алды тексеріс жүріп жатыр. Әзірге Темірланның тұншығып көз жұмғаны ғана белгілі. Алдын ала мәлімет бойынша ол өз-өзін есіктің тұтқасына асылып өліп деп мәлімдеме келді бізге. Оны енді қазір тексеріп жатырмыз.